күншығыс елінен жағымды жаңалық жетті Токиада өтіп жатқан лицензиялық азия чемпионатында екілік канояда жарты шақырым қашықтықты бірінші болып бағындырған қазақстандық қос олимпиада ойындарына жолдамалды. оның бірі дөбірлі додаларда мықтылығын мойындатып жүрген жерлесіміз мария бравкова біз жеңімпазбен аудио байланыс арқылы тілдесіп бәсі биік барысы туралы сұрап білдік Сегодня на заезде пятьсот метров двойка бүгін екілік каноеде 500 метрге жарысып командаласым руфина Искаква мен бірге бірінші орын алдық осы арқылы бұйыл парижде өтетін олимпиада ойындарына жолдаманы елендік сайысымыз қатты желдің салдарынан бірнеше рет кейінге шегерілді бүгінде қолайсыз ауа райына қарамастан үздік нәтижеге қол жеткіздік біз бар күшімізді салып тыңғылықты дайындалдық енді олимпиада шыңын бағындыру үшін еңбектеніп жаттығу жұмыстарын күшейтеміз жерлестердің қолдауын сезініп жүрміз алда да жанкүйер болыңыздар иә yeah, ел намысын ту еткен спортшыларға әрқашан тілекшіміз хайта кетейік осыған дейін отандастарымыз сергей Емельянов пен тимур хайдаров еске кесушілер үшін олимпиаданың алғашқы жолдамасын қоршынға салды